Қарағандыдағы Костенко шахтасындағы апатта қаза болған кеншілерге ескерткіш қойылды. Марқұм болған 46 кеншінің есімі жазылған тас мүсін дәл апат болған жерге орнатылған. Опат болған кеншілерді бір минут еске алған соң ескерткішке гүл шоқтар қойылды. Марқұмдардың жақындары көз жастарына ерік беріп, ер азаматтарын жоқтады. Өзіндік ерекшелігі бар тас мүсінді жасап орнатуға 2 ай уақыт кеткен. Оның маңы абаттандырылып, айналасына 46 қайың отырғызылған. Ондағысы опат болғандарды ұмыттырмай, жай қалып тұрсын деген ой. Осы кеншілерге арналған тағы бір ескерткіш қаладағы орталық саябақтан орын алды. Онда бір кенші бейнеленіп, тас мүсінге қаза болғандардың есімдері қашалған. Бұл марқұмдардың жақындары жасаған өтініші. Әйтпесе, апат болған жарықтағы шахтаға барып келуге жүрек дауламай дейді. Естеріңізге салайық, былтыр қазанның 28-ине қараған түні Костенко шахтасында метан газы жарылған. Сол апаттан 46 кенші опат болды. Вот этот памятник. Ескерткіштің өзі шахта, онда кеншілердің жер астына түсіп бара жатқан сәті бейнеленді. Ал арттарында ізі сияқты болып есімдері жазылып қалды. Демек олар лаваға түсті, бірақ шыққан жоқ дегенді меңзейді. Осындай трагедия енді қайталанбаса деген ойды өз жұмысымыз арқылы жеткізгіміз келді.